Оралда Қазақстан полициясы күніне орай салтанатты шара өткізіліп, үздік тәртіп сақшылары марапатталды. Биыл Қазақстан Республикасы ішкі істер органдары туралы заңының қабылданғанына 26 жыл. Облыс әкімі Алтай Көлгінов барша полиция қызметкерлерін төл мерекелерімен құттықтап, құқық қорғау саласында атқарылған жұмыстар мен алдағы жоспарлар жөнінде баяндады. Қазіргі таңда облыстық ішкі істер департаментінде 2000-нен астам адам қызмет атқарады. Ел тыныштығы мен қауіпсіздігін сақтау жолында соңғы жылдары өңірімізде бірнеше жоба іске асты. Мәселен, жол патрульдік қызметінің мамандары әкімшілік хаттаманы электронды түрде толтыру үшін планшетпен қамтылды. Бұл сыбайлас жемқорлықтың жолын кесуге сеп. Қауіпсіз қала жобасы бойынша қоғамдық орындарға, жолға, аулаларға, мектептер мен балабақшаларға 6000-дай бейнебақылау камерасы орнатылған еді. Биыл бұл құрылғыны 7500-ге дейін жеткізу көзделуде. Глава государства всегда уделяет огромное внимание. Мемлекет басшысы құқық қорғау органдарының материалдық-техникалық базасын жақсартуға жыл сайын күш салып келеді. Цифрландыру жобасы аясында жергілікті полиция қызметіне заманауи техникалар берілді. Ішкі істер органдарындағы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу шаралары күшейтілді. Тәртіп сақшыларының жалақысы 25%-ға өсті. Алдағы уақытта қауіпсіз қала жобасы бойынша да жұмыстарды жалғастыратын боламыз. 2016 жылдан бастап жергілікті әкімдіктің қолдауымен кавалериялық жасақ құрылған болатын. Бүгінде 25 аттылы полиция әсіресе саяжай аумақтарында тәртіп қадағалайды. Бұдан бөлек былтыр полицейлерге 125 темір тұлпар пайдалануға берілді. Ал жуырда облыс орталығында көлік жүргізушілеріне арналған мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы ашылды. Қазір Орал мен Ақсай қалаларында жедел басқару орталықтарының құрылысы жүргізілуде. Жалпы жүзеге асқан тиімді жобалардың нәтижесінде құқық бұзушылық 8%-ға төмендеген. Преступления, совершенных несовершеннолетними, снизилось. Кәмелеттік жасқа толмағандар арасындағы қылмыс 12%-ға, ал ұрлық 7%-ға азайды. Өңірде ауыр және аса ауыр қылмыстар саны төмендеп, олардың ашылу деңгейі жоғарылады. Олардың барлығы сала мамандарының еңбегі. Барлық тәртіп сақшыларын төл мерекелерімен құттықтаймын. Ел тыныштығын қорғау жолында аянбай тер төгетіндеріне зор сенім білдіремін. Қоғамда әділдік пен бейбітшілік орнауы үшін темірдей тәртіп қажет, ал тәртіпті қатаң қадағалау полиция қызметкерлерінің міндеті. Бұл қызметті атқару ауыр жүк, елге сіңірген ерен еңбек ешқашан елеусіз қалмайды. Салтанатты шарада сала үздіктерінің бір тобы облыс әкімінің алғыс хатын иеленсе, енді біріне Қазақстан Республикасы ішкі істер министрі атынан марапаттар мен жаңа шендер табыс етілді. Полковник шенін алып, 25 жыл жұмыс істеп, өзімнің еңбегіммен осы алғаныма өте қуаныштымын. Полиция қызметкерлерінің мерейтойымен Батыс Қазақстан облысының ардагерлерін, қызметкерлерін құттықтай отырып, жанұяларына амандық, дендеріне саулық, жұмыстарына табыс тілеймін. Сонымен қатар облыстық ішкі істер департаментінің бастығы Мақсұтхан Әбләзімовтың бұйрығымен 744 қызметкер марапатталды. Ұрпақ тәрбиесі отбасыдан басталады. Баланың елжанды әрі ержүрек болып қалыптасуы жанұядағы тәлім тәрбиеге байланысты. Абай алаңында өткен салтанатты шара барысында үздік тәртіп сақшыларының ата-аналарына да құрмет көрсетілді. Балам армандады ғой осы жұмысын. Осы жұмысына түсті, жақсы, жақсы істейді. 9 жылдай болды істегенде. Алаңдаймыз енді. Но бірақ сонда да енді ойлаймыз ғой, қанша полицейлер болғанмен де, но бірақ енді жұмысы ғой. Жұмысы істейді. Соны мақтан қыламыз енді. Мереке күні құқық қорғау органдарының қызметкерлері арасында спартакиада ұйымдастырылды. Әрдайым темірдей тәртіпке бас иген жігіттер бұл күні өзара сынға түсіп, бой сергетті. Мықтылардан жасақталған 5 команда 3 сайыс бойынша, яғни арқан тартыс, қол күресі және гыртасын көтеруден шеберліктерін байқатты. Ішкі істер органдарының ауыр жұмысына қарамастан, қызметкерлер өздерінің бойында дайындыққа және де осы жарысқа уақыттарын тауып, яғни өтіп жатыр бүгінгі жарыс. Өте жоғары деңгейде, жауапты қызметте барлығына табыс, жұмыстарында, отбасыларына табыс тілеймін. Сондай ақ мерекеде үздік полиция инспекторы анықталды. Жергілікті полиция қызметкерлері қатысқан байқауда Ерназар Апиев жеңімпаз атанды. Ал жүлделі екінші орында Юрий Полонин еленсе, үшінші сатыға Әлнұр Мұхамедияров жайғасты. Еркебұлан Смадияров, Азамат Балахметов, Рүстем Ишанов, Нұртай Батырғали, Ақжайық телеарнасы.